Ақтөбеде жат ағымның жетегінде кеткен 8 адам сотталды. Қарақшылықпен айналысқандар тұрғындардың ақшасын тартып алып, көліктерін иемденіп отырған. Сотталушылардың 8-і де бұрын істі болған. Түрмеден шыққаннан кейін де бірге жүріп қылмыстық топ құрыпты. Былтыр жазда қала тұрғынын ұрлап кетіп, көлік жөндейтін орталыққа ағамайды. Сол жерде ұрып-соғып, қорқытып, 2 миллион теңгесін тартып алған. Мұнымен қоймай, несие рәсімдетіп алыпты. Одан кейін тағы бір тұрғынды осылай ұрлап кетіп, дәл сол техникалық қызмет көрсететін орталықты әбден қинаған. Қарақшылар бірақ одан ақша таба алмайды. Тартып алар дымы болмаған соң жәбірленушінің көлігін иемденген. Тергеушілер сотталушыларды деструктивті діни ағым өкілдері деп отыр. Қарақшылықпен айналысқандар 7 мен 9 жыл аралығында жаза арқалады. Күдіктілер бұрын бас бостандығынан айыру түріндегі жазасын өтегеннен кейін адамдар тобының алдын ала сөз байласуымен мүліктерімен ақшалай қаражаттарды Ақтөбе қаласының тұрғындарынан күш қолдану арқылы иемденгені анықталды. Сот мемлекеттік айыптаушының пікірімен келісіп, оларды кінәлі деп танып, әрқайсына 7 жылдан 9 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыру түріндегі жаза тағайындады.